Украина қарулы күштерінің Ресей аумағына шабуылы жалғасып жатыр. Орыс операция басталған кездегідей қарқынды болмаса да Украин сарбаздары Курск облысына орнығып жатыр. Киевтің дерегінше қазір Ресейдің 100 елді мекенін Украина әскері басып алған. 600-дей орыс сарбазы тұтқынға түскен. 29 тамызға қараған түні Ресей қорғаныс министрлігі Украина әскері атқан 9 дронды құлатқанын хабарлады. Аннексияланған Қырымда 6, Брянск облысында 2, Белгород әуесінде 1 дрон жойылған. Бүлінген нысандар, зардап шеккен адамдар туралы әзірше ақпарат жоқ. Курск облысында жергілікті билік бетон бомба пана орната бастады. Қала бойынша 60-тан астам қауіпсіз орнашу жоспарланып отыр. Темір қондырғылар ең әуелі адам көп жүретін аялдама маңына қойылып жатыр. Қазіргі жағдайда бұл дұрыс шешім деп ойлаймын. Адамдар қолынан келгенін жасап отыр. Осының өзі дұрыс. Құптаймын. Ең бастысы адам өмірін сақтап қалу ғой. Бұл зымыран мен артиллерия оғының бөліктерінен қорғау мүмкін, бірақ жақын маңға ауыр бірдеңе түссе, оған күмәнім бар. Темір бетоннан жасалған пана мейлінше берікпе деймін, өйткені қалада ғимараттар қабырғасының сапасы бұған қарағанда нашар сияқты. Америка орталық барлау басқармасы басшысының орынбасары Дэвид Коуэн Киев әуелде Ресейдің жерлерін аннексиялап алмаймыз дегенімен, Украина әскері Курск облысында басып алған жерлерді біраз уақыт бақылауында ұстап тұратын сияқты деп мәлімдеді. Оның сөзінше, Украина сарбаздары бақылау қалған аумақта қорғаныс шебін орнатуға кіріскен. Ресей президенті Владимир Путин Курск облысында міндетті түрде қарымта шабуылға шығып, басып алынған жерлерді қайтаруға тырысады. Әйтпесе Кремльге оның қоғамдағы жағымсыз салдармен күресуге тура келеді. Ресейді алда ауыр ұрыс күтіп тұр. 6 тамызда Украина әскері Ресейдің Курск облысы аумағына кірген. 130 мыңнан аса ресейлік қауіпсіз жерге көшірілді. Содан бері аймақта ұрыс жалғасып жатыр. Халықаралық басылымдар Мәскеудің Курск облысын бақылауына қайтаруға 50 мыңға жуық сарбас керек. Бірақ Ресейде қазір мұнша әскер жоқ деп жазды. Украина әскері Ресейдің басқа өңірінде шабуылдап жатыр. Мәскеу 29 тамызда Украина әскерінің Белгород облысына атқан зымыраннан бір адам қаза тауып, екі кісі жараланғанын хабарлады. Әкімшілік ғимарат, әлеуметтік нысан мен автокөлік бүлінген. Бірнеше ауылдан тұрғындар қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Билік мұны жағдайдың ушығуына байланысты деп түсіндірді. Украина аспаны да тыншымай тұр. Дрондар мен зымырандар шабуылы бүгінде жалғасты. Киевте атып түсірілген дрондардың бөлшектері бірнеше аудандағы тұрғын үйге құлағаны хабарланды. Билік жапа шеккендер бар жоғын анықтап жатыр. Киевтегі Голосеевск ауданында көп қабатты үй бүлінген. Қала мэрі Виталий Кличко бір пәтердің есік терезесі қиратты деп жазды. Ал Деснянск ауданында дрон бөлшегі жер үйге құлап, аулада өрт болған. Украинаның басқа өңірлерінде де жарылыстар туралы ақпарат көп. Елдің 10 шақты облысына зымыран шабуылының қаупі күшейіп, әуе дабылы қағылды. Орыс әскерінің шабуылынан кейін Украинаның оңтүстік шығысындағы Кривой Рог қаласында бірнеше тұрғын үй қирап, қонақ үй ғимараты жермен жексен болды. Үйінділер астынан кем екі адамның денесі табылған. Іздеу жалғасып жатыр. Жергілікті жұрт шабуылдан шошып қалғанын айтады. Ауырамын, қант диабетім бар, қысымым жоғары, өліп қала жаздадым, басым ауырып, дәрі ішіп, таңға дейін ұйықтағам жоқ. Білмеймін, өлген жерім осау дедім. Қатты қорықтым, не істерімді білмедім. Терезден құтқарушылар, полиция көліктерінің келіп жатқанын көрдім. Көп адам жер астындағы өткелге түсті. Менде солай еткенім дұрыс болар дедім. Украина президенті Владимир Зеленский Ресей әуе шабуылынан соң бірнеше адамның қаза тапқанын растады, бірақ нақты санын айтпады. Зеленский батыстан Украинаға алыстан атқылауға қойған шектеуді алып тастауды сұрап, бұл соғысты тоқтатуға жол ашар еді деді. Також працюємо з партнерами щодо постачання для фронту. Майданға керек жарақты жеткізіп жатырмыз, бірақ бұл жерде әңгіме тек қару жарақ тасымалдауда емес, серіктестерімізбен күш біріктіру маңызды болып тұр. Шынайы бірігу қарудың ату қашықтығы дер едім. Қазір Украинаға алыстан атқылуға қойылған шектеуді алып тастау маңызды. Осы тұрғыдан батыл шешім керек. Бұл Украина мен әлем үшін соғысты әділ аяқтауға мүмкіндік бермек. Покровск пен Мирноград Донецк облысындағы әлі Украина бақылауындағы ірі қалалар.
Онда 100 мыңдай адам тұрады. Бірнеше елді мекенді жалғайтын жолдар кесіп өтетін Покровск қаласы Украина әскері үшін өте маңызды мекен. Кейінгі күндері Ресей әскері Покровскіге қарай шабуылды күшейтіп, бірнеше маңызды жетістікке жеткен. Мұны Америкалық соғысты зерттеу институты хабарлады. Украинаның бас қолбасшысы Александр Сырский Курскідегі операцияның бір мақсаты Покровскіден орыс әскерінің назарын бұру еді. Бірақ Мәскеу керісінше қала маңына шоғырланған әскер санын арттырып жатыр деп хабарлады. Әсемгүл Мұхитқызы, Азаттық.